Алып үйлердің арасындағы алақандай алқап. Астана арқаға көшкенде жер үйлердің денін құрылыс компаниялары сатып алып, орнына биік ғимараттар сала бастады. Алайда жеке сектор иелерінің бәріне бірдей мұндай бақыт бұйырмады. Арнамызға хабарласқан Елорданың оң жағалауындағы тұрғындар бізді құрылыс компаниялары алдап кетті деп шағым айтты. 20 жылдан бері әділдік таппай жүрген азаматтарға әріптесім Айбек Қосан қолынан келгенше көмектеспек. Астананың оң жағалауының бел ортасындағы зәулім ғимараттардың арасында барақ іспеттес мына үйлер тұр. Елорда тұрғызыла бастағанда құрылыс компаниялары төлем жасаймыз деп уәде берген дейді тұрғындар, бірақ тақырға отырғызып кетті. Барлығын рет-ретімен түсіндірейік. Зафиксируйте окна вот эти. Вот они уже на земле. Жанна Мұсайынова мен жолдасына 30 жыл бұрын бұл үйді уақытша тұруға қалалық таксопарк берген. Жаңа үй аламыз деген үміттері кеңес одағымен қоса құлапты. Кейін Елорда Ақмолаға көшірілгенде көрші тұрған Верный тұрғын үй кешені салына бастаған. Тұрғынның айтуынша BI Group компаниясы осы алқапты түгел сатып алуға ауызша уәде берген, алайда сөзінде тұрмапты. Енді міне бірнеше отбасы қабырғасы құлайын деп тұрған барақты паналауға мәжбүр. Стенка в прошлом году. Үйдің қабырғасының бір бөлігі былтыр құлап та қалды. Қолымыздан келгенше жөндеп сырлап қойдық. Жылдағы оқиға осы. Бір жерін жөндесең, екінші бұрышы үгітіліп жатады. Серік Мұсайыновтың айтуынша құрылыс басталып, құбыр тартылып, зәулім ғимараттың іргетасы қаланғанда үйлерінің қабырғасы қозғалып қирай бастаған. Бірнеше рет шағым айтқаннан кейін компания өкілдері сабырға шақырып басу айтыпты. Ой, вы не переживайте, сендер просто стройкаға кедергі келтірмейсіңдер, сосын күтуге болады сендерге деп, сөйтіп салып атыр, ана свая қаққанда біз неміз сөйтіп құлайын деп атыр. Дайын болғасын міне мына темір заборды орнатып қойды. Енді неге бұлай деп нетсек, ана кімнің сол Бойко деген әйелдің ответі, кризис басталды, сол 14-15 жыл ғой, кризис. Үй салынып бітті, дағдарыс басталды, ақша жоқ. Осындай жауап алған барақтың тұрғындары шулап әкімдікке жүгінген. Екі жақта құжат күйінде келісім болмаған соң бәрі бекер. Ал құрылыс компаниясы Сейфуллин көшесіндегі үйді сатып аламыз деп келіскен жоқпыз дейді. Землеотвод Верный тұрғын үйін салуға бізге жерді әкімдік берді. Сол заңды түрде бөлінген орында ғана біз шаруаларымызды жүргізіп жұмыс істей аламыз. Біз дәл солай жасадық. Әкімдік ұсынған жерді алып, ондағы ғимарат иелеріне толық төлем жасадық та ол жерде тұрғын үй бой көтерді. Ал оның сыртында тұрған нысандарды бұзуға және төлем жасауға біздің құқығымыз жоқ. Дәл осындай құрылыстың құрбаны болдық деген тұрғындар көрші Айманов көшесінде тұрады. Валентина Кряжева 1998 жылы үйлерінің тура іргесінен сол кездегі бас прокуратура ғимараты салына бастағанда жерлері сатып алынатынына сенімді болған. Бірақ ғимарат бой көтерген соң құрылысшылар үнсіз қалған. Нас вопрос интересует. Бізді қашанғы осы жерде отырамыз деген сауал қатты алаңдатады. Үйлердің күйі кеткен, дымқыл басқан. 1998 жылы бізге мына үйлерді бұзамыз деп уәде берді. Одан бері 20 жылдан асып кетті. Шыдамның да шегі бар ғой. Орнына не қаражат, не пәтер берсін деп талап етеміз. Азаматшаның қолында қалалық әкімдіктің жауабы да бар. 2007 жылға құжатта жер учаскесі мемлекеттік қажеттілік үшін сатып алуға жататыны баяндалады. 4 миллион теңгеден астам өтемақы төленетіні де жазылған. Бірақ одан бері 11 жыл өтті. Еш өзгеріс жоқ. Мән жайды білмек болып, қалалық құрылыс басқармасына жүгіндік. Аталған мекеме былай дейді. На основании жер комиссиясының 2018 жылға 28 сәуірдегі қаулысына сәйкес Ромул жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аталған мекенжайда жобалық зерттеу, тексеру жұмыстарын жүргізуге рұқсат берілген. Жұмыстар жүргізілген 6 айға рұқсат берілген болатын, бірақ кәсіпкер тарапынан аталған орында қосымша жұмыс жүргізуіне, құрылыс салуға өтініш түскен жоқ. Түсінікті тілмен айтсақ, құрылыс компаниясы ол жерде зерттеу жасаған, бірақ сатып алмапты. Сәйкесінше өтемақы да жоқ. Енді жаңа инвестор пайда болғанша Сейфуллин және Айманов көшесіндегі жер үй тұрғындарына күтуден басқа амал жоқ. Алып шаһардың аядай бөлшегінде ешкімге керексіз болып қалған бір топ азамат жолға қарап, жерге кіріп бара жатқан жер үйлерінде күнелте тұрмақ. Айбек Қосан, Айтуған Бағланов, бас жаңалықтар.